Е, кіргізе алмай жатырмын. Кіргізе алмай жатырмын. 901 Shelby Drive, look alive. Е, берші, бір жалайыншы. Yeah, Жалайыншы. 901 Shelby Drive, look alive. Менің кілтім гән, осы үйде бір нәрсе тұрмайды. Е, в смысле тұрмайды? Ал, көрсетейін сендерге шалбанның қалай алынатынын. Мә саған. Мә саған. Мә. Мен жүремін, мен жүремін. Дамир, Ау, мам. Сен кеше ыдыс аяқ жуғансың. Бүгін Елдостың кезегі. Елдос, сен ыдыс аяқ жуасың. Тез тез жуып тасташы. Бардақ, а? Кеше 2 сағат жуғансың ғой, прикинь, шаршап кеткенсің ғой. Сәттілік саған, братан. Ә, 2 сағат дейсің ба? Блин. Не істеймін енді, а? Бір вариант бар менде. Қарындас, не істедіңіз мынаны? В смысле мен істедім? Сіз істедіңіз ғой, ана стакан сындырғаныңыз не? Мен құлатқан жоқпын. Білесіз ба, анау стакан қандай екенін? Бұл анша мұнша стакан емес. Стаканстанмен шекаралас Югославия деген мемлекеттен келген бұл. Ондай мемлекет жоқ. Көрдіңіз ба, ол мемлекет бар кезінде әкелген етін. Одан кейін ол мемлекет жоқ болып кетті, стакан қалды. Тарихи жәдігер, камера тұр. По любому төлейсіз мынаның ақшасын. Менде ондай ақша жоқ. Енді басқа вариантпен төлейсіз. Мен ондай қыз емеспін. О! Мен де ондай жігіт емеспін. Басқа да варианттар бар ғой. Не істеу керек? Не істеу керек дегенде, осы Манки Манкида бір күні бастық боламын ғой, айлықтарымды екі есе қылып беремін. Сөйтіп жай жай қазір тағы тарелканы сындырып алып, полды жуып кетіп жүрме. Қалай кетті, әдемі ғой, тарихи жәдігер. Келсе, бәрі оп-оңай. Айналым кинодағыдай. Мүмкін бір түрлі. Дамир қандай романтик, жаным сол. Әлі күнге тек мені ойлай, басқа жандарға көңілің толмай. Қарным ашып кетті просто. Е, қарның ашса, гүл жейсің ба, не? Қалайсың, е? Қалайсың? Мә, анау саған. Е, бұны жемейсің, жынсың ба? Шыққанда беремін, е? Тамақ іш. Ішіп жеп отыра бер, жаным, қысылма. Осы Дамдес парк Тараз деген жер, осы жер. Тамақтары өте дәмді, еще арзан. Ана ішін көрдің ба, қандай әдемі, уютный жер ғой. Сол сені алып келген себебім тамақтандырайын деп. Кішкене өз өзіне келіп аласың. Асып кетіп, тосып кеттің ғой, жан, жан. Иә, дұрыс айтасың, жаным. Енді бір тағы да десерт болса, күшті өтетін еді. I wanna make up right now, now, now.